Ассаламу алейкум ағайын, Алматы арнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда мен, Өмір Әнуар Бек, бүгін көретіндеріңіз. Жаңа Алматы тұжырымдамасы аясында мегаполис қалай дамымақ. Бақытжан Сағынтаев қалада атқарылып жатқан жұмыстарымен бөлісті. Жұмыссыздық деңгейі біршама қысқарды. Бүгінгі күні бұл көрсеткіш 5,1%-ді құрап отыр. Алматылықтардың әл-ауқатын жақсарту мақсатында тағы нендей жобалар қолға алынған? Ал қалада кәсібін дөңгелетем дейтіндерге қандай жағдай жасалған? Келесі жылы осы бағыттан шекерді тағы да 10 миллиард теңге бөлу жоспарланып отыр. Пресс-конференцияға жиналған журналистер әкімге тағы қандай сұрақтар қойды? Алматыда метро құрылысы тоқтатылмайды. Бекеттерді салып бітіруге қанша қаражат бөлінген? Алматыда туристік полиция пункттері ашылады. Модульдер қай жерлерде орналаспақ? Жаңа Алматы кешенді жоспар аясында мегаполистің шеткі аймақтарының инфрақұрылымдық проблемалары тұтас шешіледі. Қазірдің өзінде қалаға кейін қосылған ықшам аудандарда 120 шақырымдық жолдың құрылысы басталады. Ал 2023 жылы Алматы тұрғындары ауыз сумен 100% қамтамасыз етіледі. Бұл туралы орталық коммуникациялар қызметінде Алматы қаласының әкімі Бақытжан Сағынтаев мәлімдеді. Шаһар басшысы 10 айдағы әлеуметтік-экономикалық даму қорытындылары туралы бұқаралық ақпарат құралдары өкілдеріне егжей-тегжейлі айтып берді. Елордадағы тілшіміз Асылбек Тойбек толығырақ тарқатады. Осы жылдың 10 айында Алматы қаласының әр сала бойынша жеткен жетістігі толайым. Атап айтар болсақ, 6 негізгі саланың, яғни өнеркәсіп, ауыл шаруашылығы, құрылыс, сауда, көлік, байланыс салаларының экономикалық даму көрсеткіші 104,9%-ді құраған. Оның ішінде тұрғын үй құрылысы 8,8%-ға ұлғайды. Бақытжан Сағынтаев тұрғындар табысының өскенін де айтып өтті. Алматылықтардың орташа айлық жалақысы 220 000 теңге. Жұмыссыздықтың алдын алу бойынша жүйелі іс-шаралар қолға алынған. Жыл басынан бері Алматыда 40,400 жаңа жұмыс орны ашылды. Еңбек мемлекеттік бағдарламасы аясында биыл 19,000 адам тұрақты жұмыс орындарына, ал 6,000 адам уақытша жұмысқа орналастырылды. НИД санатындағы жұмыс істемейтін азаматтар мен жастар үшін біз базарларда, вокзалдарда, жәрмеңкелерде 12 мобильді жұмыспен қамту орталығын аштық. Сондай-ақ тұрмысы төмен көп балалы отбасыларға жаңа бизнес идеяларды іске асыруға 200 еселенген айлық есепті көрсеткішке дейінгі мөлшерде гранттар бөлінуде, яғни 505 000 теңге көлемінде. Нәтижесінде жұмыссыздық деңгейі біршама қысқарды. Бүгінгі күні бұл көрсеткіш 5,1%-ді құрап отыр. Бақытжан Сағынтаев алматылықтардың өмір сапасын жақсарту бойынша жұмыстардың бірінші кезекке қойылғанын, сондай-ақ қалалық инфрақұрылымды жаңғыртуға ерекше мән беріліп отырғанын атап өтті. Мәселен, тұрғындарды ауыз сумен 100% қамтамасыз ету үшін ауқымды жұмыстар жүргізілуде. 23 шағын аудандағы 105 000 тұрғынды сумен және кәріз жүйесімен толық қамту бойынша барлық жобаларды 2023 жылы аяқтау жоспарланып отыр. Сонымен қатар 208 көшеге сыртқы жарық орнатылған. Келесі жылы тағы 1176 көше ақ самаладай жарқырамақ. Жылдың басына бері 678 аулаға абаттандыру жұмыстары жүргізілдірді. Соның есебінен қала бойынша аулаларда абаттандырылған аулалардың үлесі 55%-ке жетеді. 20-шы жылы менің ауламатты бағдарлама іске асырылатын болады. Сол алдағы 2 жылдың ішінде барлық аулалар 100% абаттандыру жұмыстары аяқталынады. Қысқа мерзімді міндет жақсы және қанағаттандырылған жағдайдағы жолдардың үлесін 75%-ке жеткізу. 231 көшедегі 54 шақырым жолдың құрылысы аяқталды. 135 шақырымдық 147 көшеге орташа жөндеу жұмыстары жүргізілді. Келесі жылы шеткі аймақтарда қосымша тағы 120 шақырым жол салуды бастаймыз. Бұдан бөлек қала әкімі әлеуметтік салалар мәселелерін шешу бойынша арнайы жобалардың жүзеге асырылып жатқанын баяндады. Алматылықтар сапалы медициналық қызмет алу үшін қаланың барлық медициналық мекемелерінде құрал жабдықтар жаңартылмақ. Ол үшін бюджеттен 60 миллиард теңгеден астам қаражат бөлінеді. Сондай-ақ қадамдық қолжетімділік қағидатына сәйкес 35 дәрігерлік амбулаториямен қамтамасыз етудің 3 жылдық жоспары әзірленген. Бұл дәрігерлік бригадалардың қала шетіне жету уақытын 25 минуттан 11-13 минутқа дейін қысқартады.
Оған қоса жедел жәрдем желісі 40-қа жуық жаңа көлікпен толығат. Ал білім саласы бойынша алдағы 2 жылда Алматыда 12900 орынға есептелген 8 мектеп салынатын болады. 2020-2022 жылдары жеке инвестициялар есебінен 2240 орындық 4 мектеп, 8000 орындық 300 балабақша ашу жоспарлануда. 20-шы жылдың басында 790 орындық 5 балабақша, оқу жылының басында 1800 орындық 2 мектеп, мектептердің жанынан 2017 орындық 5 жапсаржай, яғни пристройка дейміз ғой, пайдалануға беріледі. Сонымен қатар мемлекеттік білім беру тапсырысын орналастыру арқылы жеке бизнесте белсене қатысуда. Осылайша 2 ауысыммен оқитын мектептердегі орын тапшылығын 30 мың орынға, балабақшалардағы кезекті 10 мың орынға азайтуға мүмкіндік туады. Бақытжан Сағынтаев Алматы экономикасында басталған құрылымдық тәсілдер жүзеге асатынын да айтты. Оның басты мақсаты қаламен әрбір алматылықтың әл-ауқатын арттыру үшін берік экономикалық база құру. Бұл ретте үш маңызды құжат әзірленген. Біріншісі жаңа Алматы кешенді жоспары. Оның аясында мегаполистің шеткі аймақтарының инфрақұрылымдық проблемалары шешіледі. Жоспар еліміздің мегаполистер үшін мемлекет басшысы айқындап берген шеті жоқ қала және қадамдық қолжетімділіктің әлеуметтік инфрақұрылымы қағидаттарына сәйкес жасалған. Бұл алдағы 5 жылда 800 миллиард теңгеден астам қаражатты инфрақұрылымға инвестициялауды көздейтін теңдесі жоқ ауқымды жоспар. Второй наш документ. Біздің екінші құжатымыз Алматы агломерациясын дамытудың өңіраралық жоспары, немесе біз оны үлкен Алматы деп те атаймыз. Біз оны Алматы облысының әкімдігімен бірлесіп әзірледік. Қазір үлкен Алматыда, яғни қала маңындағы аудандарды қосқанда 3 миллион адам тұрады. Біздің есептеуімізше 2030 жылға қарай бұл көрсеткіш 5 миллионға жетеді. Осы мәселені шешу үшін біз таяуда 5 жылда тиісті әлеуметтік және инженерлік инфрақұрылымдары бар 20 миллион шаршы метрден астам тұрғын үй салуды жоспарлап отырмыз. Үлкен Алматыны дамытудағы негізгі мақсат көлік инфрақұрылымын жақсарту. Жоспар аясында Үлкен Алматы айналма автожолына 6 көшені қосу жоспарланған. Көлік қатынасын ұйымдастыру бойынша шаһар аумағында 3 көлік алмастыру хабы, облыстың 5 елді мекенінде автобекеттер салынады. Жақын арада батыс және шығыс бағыттарда Ұзынағаш, Қаскелең, Талғар және Есік елді мекендеріне қатынайтын электричкалар қозғалысын ұйымдастыру жоспарланып отыр. Важное направление совместной работы в рамках агломерации – это организация… Агломерация шеңберіндегі бірлескен жұмыстың маңызды бағыты – бұл азық-түлік белдеуін ұйымдастыру. Алматы жыл сайын 1 миллион тоннадан астам өнім тұтынады. Соның 60% Алматы және Алматы облысы компанияларының еншісінде. Өнімді өндіру, қайта өңдеу және сақтау бойынша коммерциялық жобаларды іске асыру жоспарлануда. Қаланың төңірегінде 4 көтерме сауда орталығы, 2 ет комбинаты, 7 жылыжай, 2 сүт фермасы салынатын болады. Ал үшінші ең маңызды құжат Алматы 2050 ұзақ мерзімді даму стратегиясы құрылған. Ол елбасының тапсырмасы бойынша әзірленіп, қазір тұрғындардың арасында жария талқылауға ұсынылған. Айта кетейік, Алматы қаласының әкімі Бақытжан Сағынтаев бұған дейін орталық коммуникациялар қызметінде есеп берген өзінің әріптестерінен асып түсті. 2 сағатқа жуық уақыт бойы аяғынан тік тұрып журналистердің барлық сұрақтарына жауап берді. Асылбек Тойбек, Нұрлан Өтегенов, Али Мұхтаров, Алматы телеарнасы, Нұрсұлтан қаласынан. Алматыда Алматы бизнес 2025 кәсіпкерлікті дамытудың өңірлік жаңа бағдарламасы әзірленді. Шағын және орта кәсіпкерлік алматылықтардың 3-тен 2-сін жұмыспен қамтып, салықтардың 63% беруде. Сондықтан қала әкімдігі азаматтарды кәсіпкерлік қызметке кеңінен тарту мәселесіне айрықша көңіл бөліп отыр. Ол туралы Нұрсұлтан қаласындағы орталық коммуникациялар қызметінде Бақытжан Сағынтаев айтты. Бұдан бөлек қолдау кәсіпкерлік орталығы құрылған. Қаланың 5 ауданында оның филиалдары жұмыс істеп тұр. Мұнда кәсіпкерлер бір терезе қағидаты бойынша 525 мемлекеттік қызмет түріне қол жеткізе алады. Келесі жылы осы бағыттың шеңберінде тағы да 10 миллиард теңге бөлу жоспарланып отыр. 5 миллиарды бюджеттің есебінен, қалалық 5 миллиарды даму қорынан. Сонымен қатар жыл басынан бері мемлекеттік бағдарламалар аясында 554 шағын және орта бизнес жобалары қаржыландырылды. 4,5 миллиард теңге мөлшерінде субсидия төленді. Жалпы шағын және орта бизнесі қаржылық қолдау көлемін биылғы 4,5 миллиард теңгеден келесі жылы 30 миллиард теңгеге дейін жеткізуді жоспарлап отырмыз.
Қала әкімдігі инвестиция тартуға басымдық беріп отыр. Бүгінде Алматы бизнес жүргізу үшін еліміздегі ең қолайлы қала. Дүйен бизнес субұлттық рейтингінде Алматы қаласы өңірлердің арасында бірінші орында иеленді. Алматы қаласының әлеуметтік экономикалық даму қорытындыларымен таныстырған соң Бақытжан Сағынтаев журналистердің сауалдарына жауап берді. Олар көппалалы отбасыларды қорғау, жас мамандарды тұрғын үймен қамту, шаһардағы экология мәселесі мен криминогендік жағдай және өзге де өзекті түйткілдерге қатысты болды. Тілшілердің әр сұрағына толыққанды тұшымды жауап берген мегаполис басшысы сондай-ақ оңтүстік Астана экономикасындағы сауда үлесін біршама азайтып, оның орнына креативті экономиканы дамыту қажеттілігіне баса тоқталды. Әріптесім Салтанат Нысанбек толықтырсын. Оңтүстік Астанадағы өзекті түйткілдердің бірі экология мәселесі, сондықтан тілшілерді бұл сауал әлбетте толғандырмай қоймады. Бақытжан Сағынтаевтың сөзінше, шаһарда саябақ пен аллеялар санын арттыру көзделген. Мәселен, алдағы 3 жылда жасыл Алматы бағдарламасының аясында ағаштың кем дегенде 1 миллион түбі отырғызылмақ. Мегаполис басшысы зиянды тастандылардың 27% екінші жылу энергетика орталығынан ал 65%-ға жуығы автокөліктерден шығатынын еске салды. Сейчас по ТЭЦ-2. Қазір Самұрық энерго 2-ші жылу энергетика орталығы бойынша жұмыстар атқарып жатыр. Онда қандай станса болу керек, газда жұмыс істей ме, әлде басқаша ма? Бұл туралы бізге мамандар айтуы тиіс. Сонымен қатар, шағын аумақтарда бақтар салынады. Ал жаңа Алматыда үлкен саябақтың құрылысы қолға алынбақ. Журналистерді толғандырған тағы бір сауал жұмыс істеп жатқан жас мамандарды баспанамен қамту мәселесі. Бақытжан Сағынтаев қалада мемлекет басшысының тапсырмасы белсенді түрде жүзеге асып жатқанын жеткізді. Мы сегодня сейчас приняли все заявки. Біз бүгінге дейін барлық сұранымдарды қабылдадық. Жақын күндері алғашқы пәтерлер берілетін болады. Демек, жастар қайда қандай пәтерде тұратыны белгіленіп қойған. Қазір тек рәсімдеу мәселелері шешілуде. Мегаполис басшысы креативті экономиканы дамыту қажет деді. Алматы экономикасы құрылымының 30%-нан астамын сауда құрайды екен. Ал жұмыспен қамтылған халықтың 25%-ы нәпақасын дәп осы салада еңбек етіп табуда. Олардың дені негізінен біліксіз жұмысшылар деді Бақытжан Сағынтаев. Сондықтан қала әлеуетін пайдаланып, құрылымды өзгерту жоспарлануда. У нас 39 университетов в городе. Қаладағы 39 университетте 200 мыңға жоқ студент оқиды. Оқуды тәмамдаған түлектің 65%-ы Алматыда қалады. Бұл басқа қалалардан келген жастар. Қалып істегісі келгенімен жұмыс таба алмай дал болады. Себебі экономиканың құрылымы ол сауда, қаржы, жылжымайтын мүлік бойынша операциялар. Сондықтан құрылымдық бұлтарыс жүргізіп, сауда деңгейін 10%-ға дейін төмендету көзделген. Осылайша қалған салалардың деңгейін көтеруге жағдай жасауымыз қажет. Жалақысы жоғары жаңа жұмыс орындарын ашып, IT технологияларды дамытып, инновациялық парк, шығармашылық ортаны құруымыз керек. Белгілі болғаны, қалада көп балалы аналарды қолдауға бағытталған бірқатар бағдарлама да іске асырылуда. Мәселен, 8-1 ауданда бақытты отбасы кеңселері ашылған. Онда нәзік жандыларға психологиялық, медициналық көмектер көрсетіледі. Кәсіп ашқысы келетіндерде арнайы курстар оқып, қайтарымсыз гранттар жеңіп алуына мүмкіндік жасалған. Мы запустили программу «Скерана». Биылғы жылдың тамызында «Скерана» бағдарламасын жетілдіріп, қыркүйекте іске қостық. Әр ауданда кеңселер аштық. Кәсіпкер аналарға жабдық түрінде 500 мың тенге көлемінде гранттар беріп жатырмыз. Бұдан бөлек бизнес бастау үшін 2%-бен ұзақ мерзімді несиелер қарастырылған. Алматылықтар үшін қауіпсіздікті нығайту бойынша шұғыл шаралар қабылданған екен. Қаланың қылмыс көп жасалатын аудандар талданып, толықтай жарықтандырылды. 32 жаңа модульдік және мобильдік полиция бекеттері қойылған. Заң бұзушылықтың алдын алу үшін сырттан келгендерді жұмыспен қамту және оларға арнап мотивациялық курстарға түсіру қолға алынған. Еңбек бағдарламасы бойынша жастарды кәсіпкерлікке баулу, интеллектуалдық тұрғыда дамыту басты назарға қойылған. Салтанат Нысанбек, Нұрлан Өтеген, Әли Мұхтаров, Алматы телеарнасы, Нұр-Сұлтан қаласынан. Алматыда метро құрылысы тоқтамайды. Журналистердің сауалына осылай деп жауап қайтарған қала әкімі Бақытжан Сағынтаев, шаһардағы метро құрылысының қандай қарқынмен жүргізілетінін де тоқталып өтті. Ешкімде метро құрылысын тоқтатпай, керісінше биыл метро салуға бұрынғыдан көбірек қаржы алдық. Үкімет бізді қолдады. Құрылысты жалғастыру үшін 20 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінді. Жұмысты соңына дейін жеткіземіз. Анықталғаны, бұл қаражат жоспарланған 4 станцияның екеуіне бағытталатын болады. Жалпы қарастырылған барлық сомалар тек бюджеттен бөлінуде. Енді осы брифингте айтылып жатқан сөздерге келсек, басшыларға расталғымаған мәліметтер айтылуда. Олар инвестор кетіп жатыр деп ойлайды. Қандай инвестор, қайдағы инвестор? Метро бюджет қаражатынан ғана салынып жатыр. Ол жақтан кім кетпекші? Ешқандай да инвестор жоқ. Мұндай қомақты қаржыны тек бюджет қана игере алады.
Биыл осымен 7-ші рет өткен Алматы Инвест халықаралық инвестициялық форумы Алматы үшін тиімді келісім шарттармен есте қалды. Мәселен, үнділік инвесторларды қаланың IT саласы көбірек қызықтырып отыр екен. Шаһардың барлық мүмкіндіктерін қараған олар осы салаға барынша қаражат салуды көздеуде. Біз негізінен технологиялық салаларға көп инвестиция саламыз. Әлем бойынша көп инвестициялық жобаларымыз бар. Осы Алматыға және Қазақстанға IT саласын дамытуға инвестиция салуды жоспарлап отырмыз. Оның ішінде цифрлық технология және қоршаған ортаны қорғауға да бар. Биылғы форумда инвесторлармен түрлі саланы қамтитын 30-дан астам жобаға қол қойылды. Олардың жалпығыны 2 миллиард ақш долларынан асып жығылады. Атап айтқанда, түрік компаниясы қаланың айнасы саналатын әуежайға терминал орнату үшін 150 миллион евро құяды. Сондай-ақ алдағы 5 жылда 500 миллиард евро көлемінде қаражат салуды жоспарлап отыр. Халықаралық форумға келгендер бір ауыздан Алматы инвестиция құюға тұрарлық қала деген пікірді білдірді. Форумға біз компанияның француздық серіктестерімізбен бірге келіп отырмыз. Менің ойымша, әрбір мемлекет үшін әуежай өте маңызды. Себебі, бұл қаланың бейнесі, келбеті. Жаңа терминал құрылысы үшін инвестиция салуға дайынбыз. Басты мақсатымыз Алматы әуежайын әлемдік деңгейдегі ұшақтар тұрақтайтын үздік мекенге айналдыру. Назарларыңызда жаңалықтар. Алматыда 4 туристік полиция пункті ашылады. Модульдер Бостандық және Медеу аудандарында келесі аптада орнатылмақ. Атап айтқанда, шетелдік қонақтарға көмек көрсететін шағын пункттер Тұңғыш президент саябағы, Медеу мұз айдыны маңында, Көктөбеге және әуежайға қойылады. Себебі аталған маңда туристер көп жүреді. Бастысы, оны жаңа модульдерді полиция пунктімен шатастырмау керек деп отыр. Туристік полиция модулін орнатудың мақсаты саяхатшылардың қауіпсіздігін қамтамасыз етіп, оларды толғандырған кез келген сауалға жауап беру. Оның ішінде бүкіл қамтамасыз етеді, біздің қалай жұмыс жасауымызға, қабылдауымызға, туристердің отыратын не дисплей барлық керек бар ғой заттарымыз ішінде. Негізінде таксилермен ғой жағдай, таксилер болады, одан бөлек заттар жоғалып қалады. Оның бәрін біз Фейсбукта көрсеттік өзіміздің департамент полициясының парақшасы бар. Еске салайын, туристік полиция биыл көктемде құрылды. Қазір Алматы қаласындағы туристік құрамында 25 полиция бар. Олардың басым бөлігі ағылшын тілін білсе, біразы Қытай, Корей, француз тілдерін жетік меңгерген. Алматыда кассирдің көмегінсіз есеп айыратын дүкеннің қатары артты. Бүгін жемқорлыққа қарсы күресетін мамандар қаладағы ірі сауда кешендерінің бірінен 8 касса ашты. Сатушысыз касса қызметі бұл тек өзіне өзі қызмет көрсету ғана емес, сондай-ақ адамдардың қаншалықты адал екендерін көрсететін бастама. Айта кетейік, сауда қолма-қол төлемсіз тек картамен жүреді. Жалпы жоба жүзеге асқаннан бері ардан аттап ақы төлемеге кеткендер болмапты. Ірі кассап орындарының бірі бұл кассалардың негізгі мақсаты адалдылықты, парасаттылықты дәріптейміз. Азаматтар өзінің деген шыншылдығын, парасаттығын осы кассадан затты шынмен ұрламай, ақшасын төлеп өтуінің парасаттылықтың өзінің деген сондай қасиеттерін барлығын осы кассаның алдында көрсетеді. Бұл Алматы адалдық алаңы аясында ашылған осымен үшінші сатушысыз касса. Осыған дейін мамыр айында қаладағы юбилейный смол сауда желілерінде іске қосылған еді. Енді дүкен басшылығы мұндай кассаларды басқа да филиалдарда ашуды көздеп отыр. Себебі бұл кассирлердің жұмысын анағұрлым жеңілдеткен. Алматыда Орталық Азиядан келген қолөнершілер Шығыс базары жәрменкесінде қолдан жасалған бұйымдарын көрмеге шығарды. 1-ші желтоқсан Тұңғыш президент күніне орай ұйымдастырылған бұл жәрменкеге өз еліміздің қолөнершілері мен көрші елдерден келген шеберлер қатысты. Байқау түрінде ұйымдастырылған шараның мақсаты елімізде қолөнер саласын дамыту. Шараның нәтижесіне қарай жеңімпазға көптеген жеңілдіктер беретін диплом мен сертификаттар табысталатын болады. Тұңғыш президентіміздің күніне орай байланыстырып өткізіп атамыз. Тақырып басай, әкелген бұйымдарын осы байқауға қатыстырып, бүгін ертен солардың әкелген бұйымдарын қарап, ішінен осы неге сай келеді ау деген нелерді біз қорытындылаймыз. Эвалидтер нелер бар, бізде зейнеткерлер бар, сол кісілерге біз жеңілдік береміз. Жеңілдік болғанда мына орын бәрі тегін болады.
Бүгін қазақ журналистикасына өлшеусіз үлес қосқан белгілі қаламгер Төлепберген Тобағабыловтың құрметіне арнайы ескерткіш тақта ашылды. Мемориалдық тақта еліміздің еңбек сіңірген қайраткері жазушының өзі тұрған үйдің қабырғасына ілінді. Шараға қазақ журналистикасының майталмандары, ардагер журналист қауым мен Төлепберген Тобағабыловтың жақындары жиналды. Бір жерде қазақ радиосында 30 жылға жуық қызмет атқарған, оның 20 жылында әдебиет пен өнер редакциясының бас редакторы болған, Қазақстан жазушылар одағының мүшесі ретінде 10-11 кітап жазған, қара сөзге қан жүгіргіміз келсе, қаламгерге жүгінетініміз рас қой әлі. Қаламгер дегенде анау алыстағы Ақпамбеттен бастап Абай Данышпанға кеп тоқтаймыз. Жапондар секілді бір бірімізді тануымыз керек. Біз бірімізді бірімізді тану арқылы өзімізді, ұлтымызды танимыз. Төлепберген Тобағабылов қазақ радиосында әуелі редактор болып, 1967 жылдан Қазақ КСР министрлер кеңесінің телевизия және радио хабарлар жөніндегі мемлекеттік комитеті арнаулы радио ақпарат басқармасының бас редакторлығы қызметіне тағайындалды. Сол жылдары Қазақ радиосы әдебиетіміздің таңдаулы туындыларымен толыққан еді деп еске алады үзеңгілес әріптестері. Журналистикадан бөлек өкініш, тағдыр, жазира, тағы бір күз, түсінсең ет мені, жүрегім соғып тұрғанда сынды повестер мен әңгімелер жинағының авторы. Жаңағы Ақселеу серіктердің жасында, қасында бәріміз бірге жүрген мынау кешегі өткен, кеше ғана өтіп кеткен Кемелбек Шаматай да осы бәріміз бірге келіп, осы радиода бірге істеп, одан мен теледидарға кеттім де, ал енді төкең айнытпай осы Қазақ радиосында табандатып сол жаңағы 30 жыл бойы қызмет атқарды. Бұрын өзі ол кісінің тек қана Қазақ радиосы емес, халқына сіңірген еңбегі деп есептеймін мен. Ол кісі ешқандай иілмеген, ешқандай ол кісі жағымпаздық деген жоқ, барлық лауазымдарының бір еңбегімен мәдениет қайраткері болды. Сол Верховный Совет үш рет грамотасын алды, бірақ ол кісі сондай келісті, сондай келбетті, ешқандай елмеген, жағымпаз жасамаған адам. Махаббат қызық мол жылдар романындағы кейіпкерлер әлемі. Дәл осындай тақырыпта бүгін Алматыда халық жазушысы Әзілхан Нұршайықов атындағы стипендия иегерлері анықталды. 8-ші жыл қатарынан ұйымдастырылып келе жатқан дәстүрлі байқаудың биыл шарты өзгеріпті. Осы уақытқа дейін прозалық, публицистикалық көркем шығармалар арасында өтсе, биыл суретшілер бақсынады. Қазақстанның түпкір-түпкірінен жоғары оқу орындары студенттері мен мектептің жоғарғы сынып оқушыларынан 20-дан астам үміткер қатысқан. Қандай да бір өнер туындысына адам қарағанда, егер ол дарынды адамның қолына шықса, оған бейжай қарай алмайды ешкім. Сондықтан деп ойлаймын, осы Жанар Әзілханқызы биыл сөз шеберлігінен бөлек сурет өнеріне де көңіл бөліп, осылай байқау жариялап отыр. Меніңше қазір биыл бірінші рет сурет өнеріне байқау жарияланғандықтан жұмыстар аса көп емес. Коммуникативті лингвистика және сөзтаным. Осындай атаумен Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінде профессор, педагогика ғылымдарының докторы Фаузия Шәмсиқызының 70 жылдық мерейтойына арналған тағылымдық конференция өтті. Қазақ тіл білімінің төрінде тұрған аяулы ұстазға арналған басқосудың мақсаты ғалымның қоғамдағы орнын анықтау. Көрнекті ғалым осы күнге дейін 11 ғылым докторын, 40 ғылым кандидатын дайындаған. Қазақ тіл білімінде ең бірінші рет тілдік қатынас теориясын енгізген ғалым. Ол тек қана теорияны ғана енгізіп қоймай, сол тілдік қатынасты біз қалай үйретеміз, балаларды сөйлеуге қалай үйретеміз деген екінші жағынан оның әдістемесін қатар игерген адам. Сонда ол кісі теория мен тілді оқытудың теориясы мен әдістемесін жалпы осы біздің білім үрдісіне енгізген ғалымдардың бірі болып саналады. Тіл білімі саласындағы ең көрнекті ғалымдардың бірі Фаузия Оразбаева мектептердегі бірінші сыныптан 11-ші сыныпқа дейін кешенді оқулықтар жасаған үлкен ғалым. Қазақ тіл білімінің 60-қа жуық оқулығы осы кісінің бастамасымен жасалды. Әдіскер ғалым 30 жылдан аса Абай атындағы университетте қазақ тілі кафедрасын басқарды. Талай шәкірт тәрбиелеген ұлағатты жан. Ең бастысы Фаузия Шәмсиевнаның өте талантты шәкірттері бар. Біз қазір сол кафедраның
тең жарыстан астам фаузи шарпшының өзінің шәкірттері, үлкен-үлкен ғалымдар, белгілі ғалымдар, және осы Қазақстан бойынша мектеп оқулықтарының авторлары. Және сырттағы шәкірттер қаншама. Бүгінгі хабарымыз осымен тәмәм. Мен сіздермен қоштасам, ал қазір алда жаңалықтардың орыс тіліндегі шығарылымы. Онымен таныстыратын әріптесім Маржан Елшібаева. Маржан, тізгін өзіңде.